Bolorong sagas informasyonne beri künüskü taharatın korogut studiyaga Alexey Stepanov Ulyalibin magnay sünün sonun tankılgasy. Mayor poskola tigar anal bayına jayıgan Allah aras kamsağını tereyeldir. Iras uu nationalne bir yekitinen hanyur baluhugar erüleh tügan tos koydu. Usaldan uluhugar respublikadagy ostol tenihiger kürek bolla. İldar Xanasiy Nikolayev, Moskva tağı Dorobiye Xaristabılın Departamentinin Biohon 2 nömerdeğe balığıtın Glamnay Brahan kıtta kürüstü. Sanatakı Rasiyeğe, Hüla Geroya, Mariana Lysenko bugünlerge Saqasir gerüleli. Kene Herisburgağa Dorobiye Xaristabılın tehigin kıtta bilse. Çoğlan Tustağıyga toq kıhalgalar sana süren bağlıların körüyeğe. Ondan büyüğünü kürsüyüge herütler regionnağı Dorobiye Xaristabılın tula cüllestiler. Manıtana Herisburgağa tağı sana bir ektarı bulandırın kapsettiler. Respublika bısta komunga sılcar bayastarga onna kilner jek hergetlerin öyür ügü sürükte hüle salganar. Ol kurduk sulus balahtarga onna kilner jek hergetleri ger Dorobiyaların çölügör tüherege uluhal bolgom tavurullar. Bes çakda sanatorika 300 bayanay sulus bana ahaçı Dorobiyatın çölügör tüher kurhu ahar. Sanatante qahe ki tığınca sütbek kizıltan emedesiyiske kömünü tığınca 300 kerine kehil büt. İkinci sübbek kihal bütütten Dorobiye Xaristabılın sistemi ta bu spesiyalna veynay operasyon kıtılahtargar onda kinler jekar getirgar medicinske ükümünü teriyen onoru. Bihigi galavavit Aysen Sergeyevich Nikolayev ikinci sübbek kihaltan bihigi medicinske ülahitler biten bu veynay gospitallarga ıtan kümünü öngönün orum diyen ukastah bilingi turugunan bu vastaka kvartalga medicinske brigade terilahatjar. Eme bayanı hospitallarga baran öngörorgo. Volontyor Alyona Lyubotkina Saqaserin obshestvennyy tereltelerin beresti bitellerin kıtta körüştü. Ana bayanına jayı sağalını yığıttan ütüye sanalağ kehi bir doydulağıhtırgar örü kömülühür. Volontyor eterinden oluhanlık da senyen makka üle ve öğür sılcan. Kelbit gumanitarına kömünün ardan SPH'ten bayastakı tekserege elbek bir yemeni dirin etti. Ustu kömüne bağıt tünen kömülühür John ütüye sanalağıhtırın tüm sücülüğüne belediydi. Bu mobilizovanay dobrovolny tibet ulattar bütün kösen kinerge eji iye kurtuk bulbut. Hüddeh küs köme paddeşke bulur. Ağılı aspıdan astan kinner gıcı hacalların ata obsanın körön esten barastarı kıttı kösen kepseten battahtarın kırıttaran suyan taran obsanın olus üçündük küske beliyetcher. Мехагалас улугар Владимир Петрович Ларионов атынан майор Тосколатыгар олуню патриотическая ина билде биттере. Ый устата хүйрэх кыта анал байына жайга аналла камсаганы дәрелләр. Владимир Ларионов атынан майор Тосколатын 5-6-7 сонны аксыз кластер гыттыра. Технология рогар Елизавета Егоровна Куличкина салаетынан. Боевой кармашек ден аксияга кытталлар. Просковия Фанасьевна Харитонова салаятчылах аксыса класс кыргыттара учуталларын ыйытынан кеддитнен баяннай таңаһы мәрейден быһаллар сороктор кичеллях тиктегенлер. Өринәтчилер анал баяннай жайыга сылжар саллаттар сааларын оһугар кетеддиллер чихоллары дигенлер. Каз бирди класс кыргыттара сүстү штука чихолы деген тарыхтак бут. Дейге сыбага сылжар саллаттар бирер күскенен болабыт дәви сәмәк клаптын келерсе бит. Olunyu ıyustata bilirli bit patriotiska yıgıt hulamı tereyhengi skola yeterüle ağayıskatın keng dalahın nahtı gıtar. Onun oğuluru patriotiska yıtığına yetige manlık kamsahınlar, orduk sürün soltalahtar. Ondan bir yaka 10 klası olur bud. Kırgıtlar bud toqqa jol tühülge tigar. Gün apşestivine tüm suyu siyetka bayi yetigar, bayıvı yaşıl kapriyada diyen aksiya kıtta hacallar. Spesialne bayanı operasiyelerge köme boğulu diler diyen mit oğulur budun patriotiskayga üytiyge ülele habit. Iğıtıllar aksiyalarga klas alayatçılara öğrenatçılar onda türöpütler köktöktü kıttallar. Anal bayanı cayı kıttılahtargar beylerin ütüye sanaların, algıs tılların, iccit bıhıtınan ıtallar. Зоя Герасимова, Мене Халас, Мая.
19-19-19 дейрі састағы олару, онына үтчаты патриотическе ИТ системетіге қабар бұланнақтар. Бұ көрдірі сәтті 12 бірген әтәңдіғер. Бұ туғынан дойду вице-премьера Татьяна Голикова етіндерді. Кенетерінен 2-дәнші сүйтбе 1 сылттан патриотическе ИТ бедірәліне бұрайек олыққа кейден үгіс өріттәк үлі ғытыларын тоғылан әтті. ИТ-ге дойдуға бәрін елек болуға анамыт қамсағынлар дойдур дүнен терілден ғытчаты патриот болаға ғойалар. Мандығы етінлеріне үрдік солылақ арасия бұстапқа форум ғаретті. У олық түрді. Ирас у олыған барығай бұрайек дойдур дүнен сіті електі күлелі. Бұ националный бұрайек етінен нүрбалуғығар олыққа кейдер болла. Улуска сукка атынча 200 кубометр уны хостан растыр станция бастығы терексі байет үйтін үрілі түгені тосқойды. Нюрбекурат вертолетку районугар. Кескілі оғуянын кенінен сукаға тұғынча 200 квадратный метр ұны хостон растыр станциясы байатын түгері сирет омы ұтылынна. Тұтылуқта қабиек бедір әчетінен СИП Транстрой қачықтамы тәпетіне стәқтір үлті болар. Әбиек 500 миллион солковай сумалақ, бұйыл тұтылынан үліға керектәқ. Барта 504 квадратный метр енің жеті тұтылуқтақ, ол егер административны жеті үзеті әстәқ болар, әтеніне әтәғі соқ техническай желәқ болар. Материал бұл барыта сұвай ауыт оңғылы тұрар. Оңғылдан бітті ғана айкален бұл күтші түйірі неге біт. Материал бұл барыта түйірі барыта атылғалы ғатар. Сұрауға ғауырыптан, құрауға жүп ұскайттан тағын әрі біт. Тағылдан бітен әрі. Инертіне материал барыта кәлі ғатар. Абырудығы не болдағына бейл ғараттар басақылық Барта Белгардтан келектах. Шиф монтаждах, ғалымнар тұрырын беректахтар. Сираныттан 106 метрі дерінгтен У-4 скважынаттан үсулахан емкасқа қашайданан тағарылан растаныхтақ. Скважын өлелерін гидросфера қачықтамы тәппетінестақ тірілті толыру. Улыс бағылға Алексей Накентьев, бұ сираның ағы оны 2 сыллағаты болан тұра бүдден әтер. Онына білген бұл түрді скважыны әме бұлақтақ Бұл расу, растамыту, бұл негелінің бұңға барықтақ түріп бақорытын тұла. Әйелгіттен екесі табығар. Әме бігі бұл федеральный программа керіммет, бақорыта барыта кәлтсоғы расуынан қатшылдықтақ. Сулқаға тұғынша 200 кубометр ұны қостан растыр станция бұйыл тұтылынан үліға керектәқ. 5 километр өсеті минустын растамыту қоры толықтоқ тұрғыр барықтақ. Әйелгіттен 2 түймеққа федеральны программа керсен үлі салғаныықтақ. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевигенеті, Нюрба. Оғылар үйтіе бағалара олыққа кедергер үбіләйін тұрылар. Сүймерді тірәхіне үп министерство тәсіріндің. Бұлырыңы 4-ден 1 барылтан оңағыға бейірәмміте, оны толырға 3 мөлуен үлдәрілі біте. Қолыбыр классическа гимназия 2 барыла қығайын 300 түген чылбыттар. Ол сұлтығар оғылар түмсер, мұстар, қостырын оны ойылғаны оскутар местерін тәрімбіттер. Онтон бұйыл оғы көғіләйінің өйірге ден 6 мөлуен ұғылан хүббас қолы қыттыға. Ол егер ұлыыз бес қығата ұлсан парайығын ұлық күлдеріға. Оғы оғырындағаттың ұсқылай өрнәжін бәйті бұланданан тұйыран смета оңыстың ұлыққа келдерер. Оның ғырық ұсқылылар қолыбыр бұл келдербіт проекттардың ұсқылы өбігіреме қарчы әбі келдерелер. Қолыбыр бұл 12 ұсқылы, бәйлері ұжы атын ұсқылыларды хақа асыланлар оңырға жылдыр. Сұрыққа бечеккен Аллах декәді чәрчетінен әулі Лев Габышап атынан Аруйон библиотекатығар кыттачылар арас кемені талан ағыға кытындылар. Тірәхіңе 30 кейі бағатын білдерін бейдесі бәс дөгі әмей ғытылында. Оларын бағайыр өтті Аруйон бай историятын ұратайыл ғатын қоғыян ақтылар. Хифу филологическа факультетін перебәті бәтілі Габышап ағыларын кураторына өліләді. Маннық тірәхін аң бастан 2-дегенше 16 сылақ ғытылды Қыттығыны ұлатшылар, қылттан ұлабияға әлбі тұралылар. Оны бір күнге қиын бол батын еңін 2 күн болар. Оны олыстен тұқтақ үйрілік тені текмін бағараманды бияға кәлін қытталылар. Осқолығы үйрен әтшілері, мебілетек өлі әттірі, культуры өлі әттірі, ұшталылар да кәлін қытталылар. Оның тұқ онлайн үңгеді ғана ме атын республика ұлығын жандыры ме бары қытталылар. Оны қас бейді бәдің историядың тұғынан, бәдің төрәуіт жонуын әргәдің тұғынан кәпсейілдір.
2013 yılında Respublika Bastıgı Prezidenti Mikhail Nikolayev Köğüleğinin muzuka barı bütüger diyen bir yek oluqa kilbide. Manlık terehen Sakasirin Itchatın bütüğünün haban muzuka uyuruyakterin satabıllahtık ingerar sığıllağı soruqtahtır illi bide. Bu bireyek çerçetinden Marjik Kobatı'nan Mülütağı Oğu Eskustuatın Oskolatıgar Ulustağı seminar praktikum bolan astı. Семинарга улус арасы уяннарыттан, осколаларыттан, музыка чуталлары, эби үрэхтэхэн салаятчылары кыттынылдылар. Үрдігі категориялағы чуталлар, бәйлерін, опыттарын білігіндерінден мастер-класстары ыттылар. Музыка барбытыгар бірайек салғы көзістәрті біледейдігер, бігі оғылар бұд керені керек сир, кереға тардығылар, өз сана өттінен сайдылар болу алатыларығар улус администрациятың өйебілінен үйерағыды, онына культура управлениялары бүттің күттіған үләләтәк бітіне әлбәқ сетігі бар болу ден бігі күске әрене бүт. Uzaldan uluğugar Respublika tağı ostol teneyin tühülgete düştendi. Respublika arasmınlıktan sülbebi komandattan 16 sahagar deri 130 kıttaçı bir dilen onunla komandandan bastırıhin ilinkehin türüstüler. Bir dilerim Hayal Malkotin salgır. Respublika tağı ostol teneyin kürağamında bor toskolatın spor varağay gari ıtılında. Kıttaçılar oğuz ostolundan oynatılar. Biyağat bora şaybın kualan bir püte. Onun diyeti Azia on yokta. Sette uval onda kısmanda gelen kürakta hayi canlar. Giz amı soğuda diyen kotol ustarttan gelen beylerin küsterin kolundan sakız erin atta komandaların kıttayetten kirşini gördüdüler. Ben teniste oldum. Daha anlık ırbol bata gınarın. Üç ayı kuduk oldu valla. Onu bu ekisten bu kürakta hayi gelim. Sportivinin kucayını jenga. Onu basta onu var. Dolguyemen oturan kalbıdım. Anda kisver kaybıdım. Tenisir kakiye kağımağarı küs. Onu skorosti. Ki Türkan bolakta ona reaksiyet de Türkan bolakta ona kağın bağırlar köyerge sana bağırlar. Eten de cennihine sana bir çelden arar oğlar köyü kötüldüğünün utarsatçıların soğurttular. Min cennihinden zarptım bütün bir ay bağla. Ada o günlüğüne bəyememe zarptımlar etim. Ağam zarptımlar etim. Ona bu bastık ulaş. En ikiz ulaşan kuraktayım. Bastığı kirsiyle 3 mol koydum. Ostol teyniğe bəyti uğratı bırabılalar dağ körün bolar. Onu oluqtağ sujiyaları sərgə qoraqdan kələn bolğoyun kördülər. Ostol teyniğe gər komanda oynuqa bollağına üç kıyı gırladı. Komanda üç kıyını ilerdilə oynuqlar. Olata bir utarıta sapernikken üstte kıyı taqın. Ondan ikistər kirlər, ondan üstər kirlər. Komanda üç kıyını ilerdilə oynuqlar. Kürakı kıybütlər uhu kilinge bastırı hün tühülgəğe kırtavır yaxtara. Eteğinde Sağasirin Ağaz Partik Ayadağa Ulusturgar stajoid bir yaxtara. Аял Молокотин, Петр Гунов, Владимир Капырин, Сағатай Лебеденеті, Усалдан. Манан бұжа сағатағанын түмік түйбін, чеген болын көрсе оқа дейді.